Ассаламу алейкум, достар. Есен Елекен YouTube каналында кезекті подкаст. Бүгінгі қонағым Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Жұлдыз Сүлейменова. Қош келдіңіз. Кішкене күліп отырыңыз. Бізде, бізде бәрі не емес, кәдімгі қарапайым әңгі деген сияқты. Білім саласында көп жүрдіңіз, саясатқа аяқ асты кеп қалдыңыз. Менің өзім солай ойлаймын, аяқ асты кеп қалдыңыз. Бұған дейін енді бір кішігірім дебатқа қатысқан кездеріңізді білем. Былайша айтқанда Жұлдыз Сүлейменова бұған шейін бір партияда бір жаңа сайлауға түсті дегенді естіген жоқпыз. Сізге қиынға түсіп отқан жоқ па? Жоқ, мен негізі 2003 жылы ол кезде Отан партиясы, 2003 жылы Отан партиясында мүшесі болып қабылдандым. Одан кейін 2006 жылы мәслихатқа депутаттыққа түстім. Бостандық ауданынан, Алматы қаласынан. Сондықтан праймеризді жариялаған кезде менің түсетіндігім анық болды. Бірақ енді ойландым, шынында қандай багажбен барам, не айтам, білім саласына қатысты. Сондықтан қиын емес, мен енді мені білетін мен достарым, курстастарым сол кезде сен айтатын едің ғой деді, депутат болатынды. Бірақ бір кезең болды, сол мәслихатта өтпей қалғаннан кейін, енді ол үлкен соққы, шын айту керек, сен жастар парламентін құрамыз деп ол кезде үлкен бір науқан болған. Бірақ жастар атынан басқа депутаттар түсті де өтті, біз мәслихатқа да өте алмай қалдық. Сол кезде 2006 жылы. 2006-2007 жылы магистратураны бітіріп отырмын. Сол кезде бір жастар саясаты деген бір дүрілдеп тұрған уақыт қой. Иә, дүрілдеп тұрған кезең. Біз жастар саясаты кәдімгі сол тақырыпқа үлкен дебат өткіздік студенттер сарайында. Хабардан тікелей эфирде көрсеттік. Қазіргі Аманат партиясының секретары Ринат соны жүргізді. Мен соны Отан партиясының төрағасының, жастар қанатының, Жас Отан жастар қанатының төрағасының бірінші орынбасары болдым қоғамдық негізде. Соның ұйымдастырушысы болдым. Бірақ сол кезде мен түсіндім. Жастардан массовкада жүріп, саясатқа барғаннан көрі белгілі бір салада тәжірибе жинақтап бару қажеттігін. Сондықтан білім саласына келіп жұмыс жасадым. Енді менің қазіргі айтып жатқан дүниемнің бәрі ол мектеп, білім, мұғалім, университеттердегі білім. Ол енді оқулықтың сапасы, сондықтан ол мен жұмыс жасаған, тәжірибе жинақтаған салама байланысты. Сондықтан мен бір қиындық көрдім деп айтқым келмейді. Бірақ дегенмен кейде біз үкіметке сауалдар жолдаймыз, сауалдарымыз сондай ойымыздан шығып келмейді кейбір жауаптар. Кейде сені мазақ қылғандай жіберіп тұрған, жолдап тұрған сауалыңды біз бұны жасап қойғанбыз деп бізге цифрлармен жіберген кезде қиналатын кезең сол кезең. Жалпы халықтың ортасында жүрміз, ол енді өзіміз халықтың ішінен шыққаннан кейін ол жағынан ешқандай бір қиналып жатқан жоқпыз. Бұрынғы мәжіліс түсінікті, қазіргі мәжілістің бет-бейнесі қалай? Қазір бұрынғыға қарағанда ерік берген ғой? Біз ерік өзімізде. Сіз қандай сауал жолдайсыз, қай тақырыпты көтересіз, заң жобаларына... Күніге шыға бермейтін шығарсыз. Иә, оның да өзінің бір ережесі, тәртібі бар, енді тәртіпсіз болмайды. Жасайтын сауалдарыңызды, мысалы сіз Аманат, қазір Аманат партиясының фракциясы, сол жерде өзінің жасайтын сауалдарының қарайтын президиумы бар. Ол жерде тек қана сауалдарды емес, жалпы фракцияның жұмысына байланысты қабылданатын, халықтан келіп түскен мәселелерді шешілу, сол жердегі реакция білдіру деген нәрседе қарайтын дүниелер бар президиумде. Бірақ біреуге жаңағыдай тұсау болып, мына тақырыпты көтеруге болмайды деген ондай бір шектеу жоқ. Сіз өзіңізге ұнаған тақырыпты көтере аласыз. Халық сізге айтып жатқан мәселені депутаттық сауал ретінде жолдай аласыз. Министрді шақырып, министрге қоятын сауалды қоя аласыз. Бюджетті екі рет талқылайды және есеп комитетінің жаңағыдай есебін тыңдап көреміз. Сол жерде де министрліктің өкілдерін шақырып қоя аласың. Қою жағынан менің ойымша мәжілісте қазір ешқандай не жоқ. Мәжіліс қоятындай сұрақты қойып жатыр, көтеретіндей мәселені көтеріп жатыр. Бірақ енді біз үкіметтің өзгеруін, үкіметтің жаңа келбетін қалыптастыруын талап етуіміз қажет. Қазіргі таңда парламент мәжілісі жаңа келбеті қалды. Халықтың талап ететін деңгейінде. Және президент те бұған өзінің бір несін берді ғой, енді батасын бергенде қылды ғой. Қазіргі жаңа реформада мәжілістің несі ықпалы артатындығы, абыройы артатындығы біз оны көріп жатырмыз. Бірақ конституциялық реформаға дейін уже біз шақыратынды шақырып қоятын сұрағымызды қойып көтеретін мәселемізді көтеріп жатырмыз. Ендігі келесі кезек бұл орталық мемлекеттік органдар, кейін жергілікті атқарушы билік органдары. Біз ендігі кезекті үкіметтен талап етуіміз керек. Үкімет те осындай ашық болу керек.
үкімет те кәсіби болу керек. Сосын жергілікті атқарушы билік, әкімдер де осындай ашық болу керек. Ол жердегі департамент. Бәріміз болу керек дейміз, бірақ тол қашан ашылады толығы? Енді бұл халықтың талабына байланысты. Қазір конституциялық реформалар соған келе жатыр. Ендігі сайлау үдерісі ол кәдімгі біздің саяси процесіміздің ажырамас бөлігіне айналады. Сайлау процесі дегеніміз ол жерде бүкіл есеп, бүкіл бюджет, бәрі ашық негізде халыққа қол жетімді. Халыққа қол жетімді деген сөз ол халық сұрақтарын қоя алады. Сұрақ қойғаннан кейін енді бір рет қашып жүрерсің, екі рет қашып жүрерсің, енді оныншы рет десең қашып жүре алмайсың ғой. Сол деңгейге біз келе жатырмыз. Бұның да өзінің бір революциялық деңгейі деп ойлаймын. Уақыт керек. Уақыт енді келді оған. Бір сұрақ енді, білмеймін, сізге ауыр тиеме, жалпы мына мәжілістің төрағасын, мысалы, мен ол кісіге ешқандай қарсылығым жоқ. Өте жақсы кісі. Мен ол кісіні өмірде көргенбіз, тілдескенбіз. Мысалы, таңертең алып келді мәжіліске. Бір апақ-сапақ сол кісіні ұсынды, бірден қабылдады. Бір алдын ала бір айтылды ма негізі, осы келеді, жаңа фракция туралы алдын ала осындай болады, сайлаймыз деген әңгіме түкен болды ма? Енді ол кезең, егер сіз есіңізде болса, бұл қаңтар оқиғасынан кейін, қаңтардың, ана қасіретті қаңтардың бір апта өткеннен кейін, бір жарым апта өткеннен кейін болған дүние ғой. Бұл үшін айтқанда, біз қаңтар оқиғасынан іздеуіміз қажетті, біз мемлекеттілігімізді, жалпы өзіміздің негізіміз жоғалтып алатын жағдайда болдық. Сондықтан қазіргі таңда барлық ақпарат құралдары қол жетімді ғой, барлығы ашылып жатыр, барлығы айтылып жатыр. Сол тұрғыдан бұл жалпы мына мемлекеттілігімізді сақтау, енді заң шығару органы өзіңіз білесіз, бұл жоғары заң шығару органы ретінде ол жерге нақты мемлекеттік институттың сондай беделді, абыройлы азаматы керек болды. Әрине, ең басында жалпы ол сырттан келе қойған жоқ. Өзіңіз білесіз, бізде біршама депутат бұл праймериз арқылы өтті. Мысалы, мен праймериз арқылы өттім. Одан кейін партияның өзінің тізімі болды. Партияның саяси кеңесі бекіткен. Сол саяси кеңесі бекіткен тізімде біздің қазіргі спикер Қошанов Ерлан Жаханұлы болды. Сондықтан ол жаңағыдай сырттан келді деген дүние емес. Бірінші сол мәселе. Екінші мәселе, сіз жаңа өзің жақсы айттыңыз ғой, жайдары, қазақы адам. Бізде басында басшылық ауысты деген ол бәріне оңай тимейді ғой, өзіңіз білесіз ғой. Бізде әрі-сәрі күйде болдық, шын айтқанда басшылық ауысып жатыр, бәрі тез-тез, ешкім ойламаған жерде көзді ашып жұмғанша. Бірақ өте қазақы, сосын екінші ұнайтын нәрсесі, мысалы, журналистерден қашпау. Міндетті түрде сұрақтарына жауап беру. Ана жерге баннер жасап қойды, баннердің қасына барып, сұрақтарына мүмкіндігінше дұрыс жауап беріңіздер. Осындай талап келгеннен кейін сен де ізденесің. Екінші мәселе, мысалы, өңірлерге барудың форматы өзгерді ол кісі келгеннен бері. Үлкен жаңа показуха деп айтады ғой, сол нәрсені қойыңыздар. Шын мәнде қай жерде қиын проблемалар бар, сол жерге барыңыздар. Бірден шеше алмайтын болсаңыздар да, бірақ халыққа барып, халықтың үнін естіңіздер. Сосын, қазіргі көшеде немесе әлеуметтік желіде көтеріліп отырған мәселенің бәрін біз парламентке алып келейік. Парламенттің қабырғасында талқылайық. Яғни парламент халықтың шын мәндегі, мына халықтың қалаулылары отырған жер екендігін көрсетейік деп бізге нақты талап қойды. Сол талаптың үдесінен шығу үшін бізде қазір өзіміздің жұмыс форматымыз өзгеріп жатыр. Одан кейін үкіметті шақырды. Мысалы, біздің тарихымызда қаңтар оқиғасынан кейін үкіметті шақырып, күштік құрылымдарды шақырып, біз 3 сағат ешкімнің аузына шектеу болған жоқ, сұрақтың бәрін қойдық. Жауаптарға қай жерге біздің көңіліміз толмады, көңіліміз толмайтын нәрсені айттық. Қазірдің өзінде де бұл мәселе әрмен қара жалғасын тауып жатыр. Сосын әлеуметтік мәселелер бойынша 2000-ға жуық өңірлерге шығып, халықпен кездесіп, сол сұрақтарды алғанбыз. Оны да үкіметтің шақырып, үкіметтен жаңағы Ералы Тоғжановтың бастаған министрлер кабинеті келіп, біздің сұрағымызға жауап берді. Сондықтан да бұл формат өзгеріп жатыр. Бірақ 30 жыл жасалмаған нәрсені 3 айда өзгерту оңай емес. Бірақ біз оған алғы шарт, алғашқы қадамдар жасалды. Жақсы, алда референдум келе жатыр.
сіздер жаңағы мысалы Алматы қаласына бардыңыздар, басқа да аймақты аралап жатсыздар. Мен де бір-екі жерге шықтым, штабта бармын. Бірақ енді кейбір жерлер алдын ала дайындалып болған секілді көрінді. Яғни жаңа кездескен кезде. Енді бір оқысылырға да айтып жатырмыз, екен ұсында да ақыры ашықтық басталды, бір адам көп жүретін жерлерге, мүмкін базарларға, проблем айтатын жерлерге неге бармаймыз деп. Енді бұрынғы форматты бірден жаңағы жою мүмкін емес, бірақ дегенмен ең болмағанда 20-30% осындай жұмыс жасалу керек секілді. Себебі бізге ең басты қажеті бұл сенімділік. Сенімді болатын болса, біз бір-бірімізге сенетін болсақ, жұмыс алға жүреді. Әлде де болса, қоғамда андай бір ой бар да, өздері жасай салады, өздері өтсе салады деген сияқты осындай бір немқұрайлылық бар. Немқұрайлылықты жою үшін барынша ашық болу керек. Бұл жөнінде сіздердің араларыңызда осындай әңгіме түскен бола ма? Негізі ұйымдастырушыларға бір айтасыздар ма? Бұл енді рет-ретімен жөнделеді деген ойдамыз. Мысалы, мен Алматы қаласына бардым, мен барған көп жерлерде, мысалы, біз Алатау ауданы, қазір бұрынғы шаңырақ қой, сол жердегі халыққа қызмет көрсету орталығына бардық. 3 сағат енді ол жерде өте қызу сұрақтар болды, көп сұрақтар қойылды, халықтың көкейінде жүрген, шын айтқанда қордаланып қалған әлеуметтік мәселелерді кәдімгідей келіп қатты-қатты айтып жатты. Ол орынды. Одан кейін біз, мысалы, Жетісу ауданына қарасты Алматы көлік және коммуникация колледжіне бардық. Шын айтқанда жеке меншік колледж екен. Сол жердегі жас мұғалімдер, бәрі, енді қазіргі жастар мүлдем басқа ғой, олар бүгін болу керек. Олардың қазіргі конституциялық реформа, олардың әлеуметтік жағдайына қалай әсер етеді? Нақты сұрақтарды қойып, өте қызу нәрселерді мен көрдім. Мен байқағаным, біз праймериз кезінде де, мысалы, 1 ай августте праймериз кезінде де осындай агитация болды ғой. Ол кезде халық ұстамды болатын. Ол кезде вот нақты қойғысы келмейтін сұрақтарды. Қазір, мысалы, мен 12-ші мектепке бардым. Медеу аудандағы ең беделді мектеп, 100 жылдық тарихы бар. Кезінде Нұрғисат Тілендиев, енді біздің ұлттық мектебіміз ғой. Жалғыз қазақ мектебі деп айтуға болады. Ол жерде де жас мұғалімдер тұрып, кәдімгідей қиын-қиын конституциялық реформаға қатысты өзінің жаңа сенім дағдарысындамыз ғой қазіргі таңда. Сол сенім дағдарысынан туған сұрақтарды кәдімгідей қойып жатыр. Мен нені көрдім? Шын айтсам, тәуелсіздік пен жасты жастардың ешқандай именбей, әлеуметтік желіде қандай сұрақтар өзекті болып тұр, соны сенің бетіңе қойған нәрсемен көзбе көз көрдім. Иә, жақсы. Ал үлкен кісілер бар да біздің, үлкен 50 жастағы. Ол кісілерде сәл ұстамдылық бар секілді. Ол кісілер енді бәрібір қолдаймыз деп осындай нәрселер болды. Сосын, мысалы, мен өрлеу біліктілікті арттыру институтына бардым. Мысалы, ол жерде біз енді барлық педагог кадрларға қаражатын көтердік қой. Бірақ кейде біліктілікті арттыру институты бар, сол жердегі методистер бар, солардың қаражаты көтерілмей қалған екен. Олар әділеттілікті бізден бастаңыздар деп, мысалы. Олар да қатты-қатты айтып жатыр. Мен қазір үш нәрсе көріп тұрмын. Бұл 2020 жылғы тамыз, яғни праймеризге түскен кез, ол жерде халық ұстамды болды. 18-ші ақпаннан, біз 28-ші ақпанға барып келдік 10 күн, қаңтар оқиғасынан кейін. Ол жерде халық ана оқиғадан кейін өз-өзіне енді келіп, жан-жағын танып жатты. Ал осы жолы барған кезде кәдімгі қоятын сұрақты именбей қойып жатты. Сондықтан бұл жерде сіздің барған, менің ойымша, өңіріңізге байланысты. Және өңірдегі ішкі саясат департаменті бар, осы ұйымдастырушыларға байланысты. Бірақ бұл мәселе, бұл эволюциялық мәселе. Оны ешкім ендігі кезекте ұстап, қолмен ұйымдастырып деген нәрсе болмайды. Ол өтпейді. Ол өтпейді және оны ешкім тыңдамайды да, тіпті саған сұрақ қоймаған кез ол түсініп тұрсыз, сіз уақытыңыз босқа кеткен сияқты да, тіпті түсіндірме жұмысының өзі босқа кетті деген сөз. Ал егер сізге қызу сұрақ қоя берсін, қанша жерден күрделі, бірақ сол жерде бірге жауап табасыз да, қоғам болып, бірге солған бір дұрыс ойға келесіз, сонтан менің ойымша, оған эволюциялық бір келе жатырмыз. Әрине, бұның бәрі қоғамда айтылып жатқан әңгіме, енді біз енді мына үкіметтік емес ұйымдарда жүреміз, біз енді билікпен халықтың ортасында бір дәнекер болғымыз келеді, ойын жеткізгіміз келеді. Себебі бізде өзіңіз білесіз, кімді тыңдайды бір кішкене
бір танымал, белгілі адамдар жеткізе алады деп ойлайды. Енді олардың барлығы жаңағы телеарнада жүргеннен кейін, әлеуметтік желіде танымал болғаннан кейін олардың ойынша біздің жаңағы қолымыз ұзын деген секілді ғой. Сондықтан да осындай сұрақтар жиі келеді біздің тарапымыздан, соны сізге пайдаланып айтып жатқаным ғой. Жалпы білім саласында ұзақ жылдар қызмет еттіңіз. Қоғамдағы бірден бір көңілі толмайтын дүние бұл білім саласы, оны өзіңіз жақсы білесіз. Осы сіздің ойыңызша проблема неде? Проблема мұғалімдерде. Өткені 93 жылы бізде үлкен кризис басталды. Біз теңгеміз ауысты, біз үлкен кризистік соған неге кірдік кезеңге. Сол кезеңнен бастап мұғалімдердің, балабақшадағы тәрбиешілердің, колледждердегі оқытушылардың, университеттегі профессорлардың айлығы мүлдем орташа есептегі ең төменгі сатыдағы айлық болды. Дамыған барлық мемлекеттерде мұғалімдер мен дәрігерлердің айлығы өте жоғары. Бірақ кейбір қолайлы саналатын рейтингтері бойынша өте жоғары рейтингтегі мемлекеттерде мұғалімдердің айлығы екі есе жоғары болады. Тіпті дәрігерлерден. Не себепті? Өткені жылдың 12 айында бала 10 ай мұғалімнің алдында болады. Ең азы 6 сағат, ең көбі 8 сағат. Яғни сол жердің мұғалімнің айлық жалақысы жоғары болса, оған өзінің сенімділігі жоғары болса, оның әлеуметтік мәселелер шешілген болса, ол балаға осы елдің болашағы сенің қолында, бұл елдің болашағы бар, бұл елдің болашағын біз бірге жасаймыз деп сабақтың барысында айтып отырады. Ал егер әлеуметтік жағдай төмен болса, алатын айлығы өзінің тамағы мен киіміне жетпесе, проблемасы шаш етектен болатын болса, онда өзіңіз білесіз, ол тек қана сол проблеманы ойлайды, ол тіпті балаға берген білімнің сапасы туралы да ойлай алмайды. Біз қанша жерден қағаз жүзінде жақсы жазғанмен, шын мәнінде мәселе сонда. Сондықтан ең бірінші біз мұғалімдердің айлық жалақысын көбейтуіміз қажет. Мемлекет басшысы соңғы 2 жылда педагог статусы туралы, мәртебесі туралы заңға қол қойды 2019 жыл 99 айында. Содан бері мұғалімдердің айлығы 2,5 есеге көтерілді, категорияларға бөлінді. Педагогикалық шеберлігі ең жоғары зерттеуші деген мұғалім, мысалы 720 мың айлық алатын белгіленді. Бірақ бұл әлі де өседі. Енді біз қазір қандай проблемаға келіп тұрмыз? Кезінде үлкен вакуум қалыптасты, Есен аға. Біріншіден мектепті жақсы оқыған бала педагогикалық мамандыққа бармады. Педагогикалық мамандыққа барғандар кімдер? Үшке оқып, әтеуір жаңағы грант болғандықтан, квота болғандықтан соған барған мамандықтағы, бірақ сол университетті жақсы оқыған түлектер мектепке келмеді. Сондықтан қазіргі таңдағы біздегі бар, ол кезінде жақсы оқымаған, біліктілігі шын айтқанда аз мұғалімдер. Бірақ қазір біз біліктілікті арттыру институттары арқылы осы мұғалімдерге пәндік білімдерін жақсартып, дағдыларын дұрыстап, министрлік оған жұмыс жасап жатыр. Қазір мұғалімге өту үшін, грантқа түсу үшін пороговый балды да көтерді. Бұл енді рет-ретімен келетін нәрсе. Сондықтан бізде 25 жылда үлкен вакуум қалыптасты. Қазір біз мұғалімдердің сапасы туралы, біліктілік сапасына көңіліміз толмайды. Өткені мен енді өзім директор болдым. Жоғары сыныпта, мысалы 11-12 сынып, бізде 12 сыныптық мектеп болды. Өздері өте күрделі саналатын бір 20 есеп бар математикадан. Сол есепті шығаратын мұғалім табу, шын айтам, өте қиын. Ал енді шығаратын мұғалім тапқан күні, енді соны балаға жеткізіп, түсіндіріп, балаға методикасы бар мұғалім табу мүлдем қиын. Сондықтан біз оны қалай шештік? Біз техникалық мамандыққа түскен, мысалы радиофизика, сосын барып ядролық физикада, радиотехника, механика, мехатроника деген мамандықтарға түскен, математиканың күрделі есептерін шығаралатын мұғалімдерді 6 ай біліктілігін арттырып, шақырдық мектепке. Сосын оларға методиканы үйреттік. Қазір білім және ғылым министрлігі де осы тәжірибені енгізіп жатыр. Өткені бізге математиканы жақсы білетін, физиканы жақсы білетін, жоғары сыныпта оны түсіндіре алатын мұғалім табу қиын болып қалды. Осы мәселе. Мен жеке өзім былай ойлаймын. Біз мектеп сала аламыз. Құдайға шүкір, қазір сіз көріңізші, соңғы Нұрсұлтандағы мектептер, Алматыдағы соңғы мектептер кәдімгідей мықты. Материалдық жабдықталуды да үйреніп алдық. Ол да оңай.
Ең қиыны бұл білім беру бағдарламасын жазып шығу. Өткені білім беру бағдарламасы біздің ұлттық қауіпсіздігімізге және мемлекетіміздің ұлтымыздың дамуына жұмыс жасау керек. Ол жерде кәдімгі ғалымдар іздену керек. Және сол білім беру мазмұнымен жақсы бағдарламалармен сабақ беретін педагог. Енді бұл жерде педагог тек қана пәнін жақсы білетін болмау керек, ол патриот болу керек. Ол 34 апта, яғни жыл 12 айдың 10 айында балаға жақсы сөз айта алатындай болу керек. Қой, сен президент боласың, сен осы елдің ертеңін көтересің, осы елдің тарихын, тілін, ділін сен көтересің деп мотивация беретін мұғалімдер болу керек. Ал ол мұғалім сөйтіп беру үшін, сол балаға сендіріп айту үшін оның бірінші біліктілігі жоғары болу керек, оның айлық жалақысы жалпы мемлекеттегі орташа айлық жалақыдан екі есе жоғары болу керек, оның әлеуметтік проблемалары болмау керек. Бұл негізі әлемдік тәжірибе. Біз соған келе жатырмыз. Жалпы қай сала болмасын, барлығында келе жатырмыз. Келе жатырмыз. Енді шынында да енді өзім туған ауылым деп айтпай қоямын, біраз ауылдарда барған кезде осы әңгімелер болып жатады. Жаңа мектепте былайша айтқанда техничка болып жүріп, бір қосымша жаңағы сырттай оқып алады да, сол жерде мектеп береді. Сол жерде жаңағы бір көзі қарақты ата-аналар ішінде да қынжылып жатады, себебі баланың білімі. Яғни мысалы белгілі сала бойынша, мысалы математикадан жаңағы айтпақшы, басқа да жаңағы пәндерден деңгей бірден түсіп кетеді. Сосын енді жаңа айтып отырсыз, Нұрсұлтанда, Алматы қалаларында мұндай мектептер салынып жатыр. Ауылдарда да неге сондай деңгейде салынбайды деген сұрақтар тағы да шығады. Жалпы осы ауыл мен қаланың екеуінің мектептерінің мысалы салыстыратын елдер бар ғой. Қашан, қай шамада бір-бірімен тең болуы мүмкін? Мен мысалы үшін кейде жаңағы өзіңіз қызымызды еткен Назарбаев мектебі бар, әртүрлі бір үлкен қаржы құйылатын мектептермен неге ауылдық мектептерін екеуін деңгейін біріктірмейді? Енді қаржы жағынан да дұрыс өте орынды сұрақ. Бұл жалпы осындай бір жоспар, мақсат бар ма? Негізі осындай болу керек деген сияқты. Неге біз осы бастан балаларды екеуін екі жақтан әлеуметтік жағдайын бір-біріне көрсетіп қоямыз? Байдың балалары мына жерде оқу керек, кедейдің балалары мында оқу керек. Шынымды айтсам, мен енді өзімде ауыл мектебін бітіргем. Мысалы мен Ақтөбе облысы Шалқар ауданы Бершүгір қазақ орыс орта мектебін бітіргем. Бірақ менің жолымның болғандығы менің мектебім және мектебімдегі мұғалімдер жақсы болды. Мен 91 жылы мектепке бардым. Қазір ойласам, енді кейде өзің бір ойланасың ғой. Сол кезде біздің мұғалімдер қандай мықты болған деп ойлаймыз да. Өткен олар 5-6 айлап айлық алмаған кезеңдері болды. Есімде бізде екінші этаждың жаңағындай бір жылдары жылу бермегендіктен, екінші қабатқа жылу кетпегендіктен мектеп мүлдем суық болған кезеңдер болды. Сонда мектептің терезесін кәдімгі суық өткізбейтін қара немен брезентпен жауып бізді кейін кигізіп оқытты. Бірақ сол кездің өзінде де бізде бір сабақ болмай қалған күн болған жоқ. Яғни біз химияны химияша оқыттық, физиканы физикаша оқыдық, және мұғалімдерде бір сонда энтузиазм болды да. Сол жерде бізге дұрыс тәрбие айтатын, кәдімгідей тәртіпке шақыратын, бүкіл әлемнің классик кітаптарын оқытатынбыз. Иә, ол кезеңге рахмет, мен мұғалімдеріме, мектебіме, ұстаздарыма рахмет. Сіз мәселені өте жақсы көтеріп отырсыз. Қазіргі таңда бізде үлкен проблема ауыл және қала мектептерінің арасындағы білім теңсіздік мәселесі тұр. Мен бүгінде білім министрлігіне осы сұрақты қойғам. Қазақстанда осы сұрақты зерттеген біздің қандай да бір орталығымыз бар ма? Не себепті мен сұрақты қойдым? Менің қолыма жеткен зерттеулер бұл дүниежүзілік банктің зерттеулері. Яғни қазіргі таңда бізде шетелдік осындай ұйымдар зерттеп бізге айтып жатыр. Қала мен ауыл мектептерінің арасындағы алшақтық кейде 1,5 жылды, кей өңірлерде 4 жылды қамтиды деді. Яғни ауылдың баласы 11-ші сыныпты бітірсе, университетке түсетін болса, онда ол бұрынғыдай 4 жыл емес, яғни 8 жыл оқу керек деген сөз ғой. Ол өзінің қалып қойған 4 жылын қуып жету керек, және университет беретін бакалавр кезеңді қуып жету керек. Енді бұдан шығатын қандай қорытынды? Осы ауыл аймақтан келетін балаларға арналған білім бағдарламасы мүлдем басқа болу керек. Оларға қойылатын траектория және оларды қуып жететін білімнің
сапасының деңгейлері мүлден басқа болу керек. Бұл әрине білім министрлігінің қарайтын мәселесі. Осыдан бір ай бұрын ауыл ел бесігі жобасының жүзеге асырылуына қатысты үкіметтік сағат өтті. Үкіметтік сағатта жалпы ауыл мектебі туралы мәселе көтерілді менің тарапымнан. Мен оның жауабын күтіп отырмын. Не себепті? Мемлекет басшысы тапсырма берді 2021 жылы 1 қыркүйектегі жолдауында. Бізде қазір қала мектептері жан басына шаққанда қаржыландыруға өткен. Қазір қала мектептерінде оқушының бір оқушыға бөлінетін қаражат 490 мың теңгені қамтиды. 470 мың мен 490 мың. Бір балаға. Бір балаға. Енді бізді қазір білгіміз келетіні, министрлікке бөлініп отырған көп ақшаның бір ауылдың баласына кететін қаражаты қанша екен? Өткені сіз дұрыс айтып отырсыз, ауылдың баласы қазір ауылдан нанотехнология, биотехнология, робототехника, ақпараттық сауаттылық, тағы да басқа дүниелерді оқып келу керек. Олар ол дүниеге оқып келмек түгілі, олардың кейде базалық білімді сапалы беретін мұғалімдер жоқ, мұғалімдер тапшы. Біз бұған көңіл аударуымыз керек. Қаңтар оқиғасынан кейін бұл проблемаға кәдімгідей көңіл аударуымыз керек. Өткені қаңтар оқиғасында біздің алаңға барған қандай жастар? Алаңға барған жұмысы жоқ, оқуы жоқ жастар. Олар кешегі ауылдан келген жастар. Біз қазір кімнен кінә іздейміз? Біз қазір кінә іздемес бұрын осындай жастардың ертеңгі таңда қайтадан қайталанбас үшін ауылдағы мектептерді жақсартуымыз қажет. Менің қазір айтып жүрген ұсынысым, жаңағы зияткерлік мектепті біз не үшін аштық? Біз Қазақстанға әлемдік ең озық тәжірибелеріміз бар. Кеңес одағы кезінде қалыптасқан өзіміздің білімнің озық үлгілері бар. Соны біріктіріп, содан қазақстандық жаңа бір білімнің үлгісін жасайық деп алып келдік. 10 жылдан астам аталған мектептер еңбек етті. Енді осындай мүмкін дәл сол мектептердің үлгісінде болмай-ақ қойсын, бірақ әрбір аудан орталығында Назарбаев зияткерлік мектебі секілді, немесе қазір Астана жаңа Garden School деген мектептер ашылып жатыр ғой. Сондай бір үлгідегі біздің мектептеріміздің бір жақсы үлгісін министрлік таңдап, менің ойымша аудан орталықтарында да бір-бір осындай мектептерге апаруымыз қажет. Өткені бізде 7559 мектеп бүкіл Қазақстан бойынша. Оның 1600-ге жуығы қала мектептері. Қалған 6000-нан астам мектеп бұл ауыл мектептері. Оның 2500-і шағын жинақты мектептер. Яғни 100 балаға толмайтын мектептер бар ғой. Сондықтан да бұл мектептердің әрбір ауданда, мысалы, қазір бізде 6000 ауыл ғой. Енді соның бір 1000 мектепті сондай бір үлгідегі жаңа жақсы білім сапалы білім беретін мектептерді аудан орталықтарына апаруымыз қажет. Менің ойымша осы. Сол кезде ғана біз ауылдағы мектептерінің білім сапасының көтерілуіне мүмкіндік береміз. Ал 17 өңірдегі бір-бір зияткерлік мектеп, енді ол шын айтқанда, әрине біз бір жаңа үлгі ретінде педагогикалық кадрлар даярлауда, бір енді бұл өзінше жақсы тәжірибе болды, оны жоққа шығаруға болмайды. Бірақ олардың санын бәлкім көбейту керек. Бірақ бұл жерде көрермен жақсы түсінсін, мен тек қана зияткерлік мектеп деп тұрған жоқпын. Бізде қазақ түрік лицейлері, яғни білім инновация лицейлері бар. Қазір бір талай жекеменшік мектептер ашылып жатыр. Мен жақсы білетін Мұрагер, Дарын деген мектептер бар. Осы жүйелердің ішінде бір жақсыларын аудан орталықтарына бару керек. Оны жақсылап қаржыландыру керек. Ең ауылдағы аз қамсыздандырылған балаларды осы мектептерге тарту керек. Мысалы, Кеңес одағындағы бәрібір де бір тәжірибе болды. Кеңес одағы аз қамсыздандырылған тұрмысы нашар балаларды әлеуметтік жағынан қамтамасыз етті. Әрине, ол кездегі саясат, ол социалистік саясат қой. Бірақ дегенмен біз мемлекетімізде де бәрібір әлеуметтік саясат бар ғой. Сондықтан осындай балаларды сырт қалдырмауымыз қажет. Сіз дұрыс айтып отырсыз, бұл байдың, кедейдің деп біз мектепте бөлмеуіміз қажет. Біз мейлінше білімде теңдік алып келуіміз керек. Енді мен осы эфирді пайдаланып бір нәрсе айтып өткім келеді. Мен жақында қызық оқиға болды. 9-шы мектеп, Алматыда 9-шы мектеп бар. Бұл коррекциялық мектеп, яғни инклюзивті балалардың мектеп-интернаты. Құлағы естімейтін, көзі көрмейтін балаларға арналған. Сол интернатта ремонт болған, капитальный ремонт. Сол ремонт бітпей жатыр екен. Және жапсарлас құрылысы басталған, тағы бітпеген. Бір топ блогерлер, ата-аналар маған сол немен келді, шағыммен келді. Сосын мен келесі күні сол мектепке бардым. Шын мәнінде ремонтты бір шеті бітіп тұр, жарым жартылай. Біреуін жақсы жасаған, біреуін жасамаған төбесінен су ағып тұр. Жапсарлас
құрылысы басталған, аяқталмай тұр, өткені барлық құрылыс материалдар қымбаттап кетті, енді бұны әкімдікке жеткіздік, әкімдік шешеді. Дәл сол 9-шы мектептен, бір 2 метр жерде 10-шы мектеп деген бар екен интернат. Енді мен өзім мектептің қызметкері болғандықтан бір жаққа барсам, мектеп көрсем кіргім кеп тұрады. Кіргім келеді, мұғалімдермен сөйлескім келеді, жағдайын білгім келеді. Ол тек Алматы қаласында емес, Түркістан облысында да сонда жағдай болды. Сосын мен білім басқармасының басшыларына айттым, мен мына мектепті барып көрейік. Сөйтіп кіріп келе жатырмыз, Есен аға сізге, бірақ енді маған түрпідей тиді, былай болды. Аз қамсыздандырылған, отбасыларына арналған мектеп-интернат. Сөзсіз бе? Біз қазір, мысалы бұны білмейміз ғой. Сонда бір бала өзінің әке-шешесінің кедей болғандығы үшін, әлеуметтік көмекті мемлекеттен алған үшін, аз қамсыздандырылған мектеп-интернатта оқып, сондай куәлік алып шығады, сондай аттестат алып шығады, білесіз бе? Және оны бақырайтып жасып қойған. Бақырайтып жасып қойған, ол жерде интернат бар екен, үш мезгіл тамақ беріледі екен, кәдімгідей жақсы кураторлар бар екен. Енді қамсыздандырылу жақсы, мен көрдім, араладым, тамағын көрдім. Бірақ анандай жасып қойған, менің ойымша бұл енді мен тұрпайы шын айту керек. Келіп, білім министрлігінде қызметкерлерге звондадым, өйткені ашсам 50-ші бұйрық бар екен, 2013 жылы бекітілген, сол бұйрықта кәдімгі тайға тамба басқандай жазып қойған. Әлеуметтік аз қамсыздандырылған, отбасыларға арналған, мамандандырылған мектеп-интернаты. Қазіргі таңда соған хат жазып, жалпы бұны дарынды балаларға арналған, немесе физикалық жаратылыстану бағытындағы пәндерді тереңдетіліп оқытылатын деген атпен ауыстыруымыз қажет. Өйткені ол жерде 99.9% қазақтың балалары оқып жатыр. Біз ол балаларға кәдімгіде миына құйып, сен кедейдің баласы екен дегенді құймауымыз қажет. Бұл дұрыс, бұндай бөлініс болмау керек. Әрине, бұл енді кейбір қателіктер ғой кеткен, біз соны қайтадан шешуіміз қажет деген ойдамын. Зияткерлік мектеп пен қарапайым мектептің бюджеті екеуі екі түрлі ғой. Yeah. Бұл болашақта жаңа айтып отырмыз, әсіресе ауданнан бастап, кейін енді жалғасып эволюциямен бүкіл Қазақстан дамитындай. Жалпы сол зияткерлік мектеп ашылғалы өзінің бір белгілі нәтижесін берді ме? Нәтижесін берді. Бірінші нәтиже біз... Мысалы, сұралдар, мен сізге не айтайын, мысалы, кешірім сұрайым. Менің қызым Билда оқиды, білім инновациялық лицейде. Олардың мұғалімдермен, оқушылармен, апта сайын, ата-аналарды жинау. Мен, мысалы үшін, әкелдік кеңесінде мүшемін. Әр тиынға шейін есепте бәрін көрсетіп отыру, осы тәсілі осындайы маған өте ұнайды. Яғни, бұл жерде тек қана бала емес, бізде қазіргі таңда кейбір жиналыстарға барасың ғой. Кейбір жиналыстарға ата-ана десем де қысқан кезде, ана жерде мен мұғалімдерді аяп кетем. Ата-аналардың қойып отырған талаптар енді сұмдық. Міне, баланы мектепке берді, болды. Бала мектептен әпеден алып шығу керек. Ол өзінің отбасында онымен жаңағыдай айналысуы, онымен бірге жаңағыдай оның жаңағы болашағын алаңдауы деген көп ата-аналарда ондай жауапкершілігі жоқ. Енді маған ұнаған жаңағы тұстарын айтып отырмын. Енді бұл жерде жаңағы Билды бітірген кезде бір кішігірім олардың өздерінің бір жаңағы бітірген бала міндетті түрде бір-біріне көмектесіп тұру деген сияқты сондай өздерінің бір шарттары бар. Яғни Назарбаев зияткерлік мектебінде қандай осындай бір ұстанымдар бар? Енді қоғамдың көп бөлігінде бұл сұрақ болады. Яғни зияткерлік мектеппен білім инновациялық лицейлердің түлектерін, соның ішінде салыстыру, тәрбие жұмысының мазмұнын, сол жерде кітаптар, соларды салыстырып, өздерінше қорытынды жасап жатады. Енді мен ең басында зияткерлік мектепке біз мына орталық аппаратына конкурстық іріктеу негізінде аға менеджерден бастадық. Кейін 2019 жылы осындай бір қамқоршылық кеңестің ұсынысы болды. Алматы қаласындағы физика-математикалық бағытында зияткерлік мектепке директор болып барыңыз. Директор болып барған кезде ол мектептің мұғалімдері өте жақсы. Себебі Алматы қаласындағы ең үздік деген мұғалімдер іріктеліп алынған. Жаңа сіздің сөзіңіздің жаны бар, сол мұғалімдерге келіп, ата-аналардың өзі мына мұғалімді алып тастау керек. Мұна мұғалім менің балама сабақ бермесін, ол былай бағалайды, маған оның методикасы ұнамайды деп, кәдім келе бастады. Бірақ мен мектеп директоры ретінде өзіме жауапкершілік алып,
мұғалімдерге айттым, мен еш қайсыларыңызды ауыстырмаймын. Қалай сабақ бердіңіздер, солай сабақ беріңіздер. Ең бастысы балаға берілетін білімнің сапасы, методиканы да ауыстырмаймыз. Ең бастысы балаға тәрбие берулеріңіз қажет. Бұған дейін қазір бізде қандай мәселе қалыптасты мына біздің қоғамда? Бұл үдеріс дұрыс емес үдеріс. Бізде қазір пән мұғалімдері тәрбиеге куратор жауапты деген нәрсесі бар. Мен пәнімнің мазмұнын беремін, тәрбиемен класс жетекшісі айналсын. Ол тек қана біздің мектепте емес, ол жалпы барлық қазіргі үдеріс бар. Сондықтан біз мұғалімдермен келісімге келдік. Мына жерде баланы тәрбиелеу керек па? Сабағыңызды жинап қойыңызда тәрбиені айтыңыз. Кейін сабағыңызды қуып жетесіз. Ал ата-ананың алдындағы барлық ауыртпалықты ол мен өзіме аламын. Менде осындай жауапкершілік болды. Мен ата-аналармен жұмысты өзіме ұйымдастырдым. Келген осындай бір қатты-қатты дүниелерді өзімнің деңгейімде шештім. Ол мұғалімге ата-ана бармайтын көп жағдайда. Сол мәселеде мұғалім өзін сенімді ұстай бастады. Яғни бұған дейін саған ата-ана келіп тұр, содан кейін барып, сіз ешқандай жауапкершілік алмай бірден мұғалімге жіберсеңіз, мұғалімде онда өзі бір саса бастайды. Сосын ол ойлайды, мен құлағым тыныш болсын. Осы ата-ана сөйлемесін, қазір көрем дейді. Ал бізде қандай қойдық талап? Білімнің сапасының дәрежесі мынандай дәрежеде болу керек, иә? Мысалы, 98%-дан төмен болмау керек. Болды, сіз соны алып шығыңыз. Емтиханда біз Кембридждің емтиханын тапсырады ғой. Сол емтихандағы балалардың деңгейі осындай болу керек. Бізде алтын белгі, жаңа үздік аттестаттар, және шетелге оқуға түсуі Қазақстанның Назарбаев университеті келді, мықты университеттерге екінші курсқа қабылдану деңгейі осындай болу керек деген біздің өзіміздің көрсеткіштеріміз болды. Оны мен директор ретінде жасай алмаймын, оны жасайтын мектептің мұғалімі. А директор ол білім процесін сапалы ұйымдастырудың негізгі ұйымдастырушы, сондықтан да осы ретте мұғалім қазіргі таңда мектептің директорлары жалпы білімнің процесін сапалы ұйымдастыруға ден қою керек, біріншіден. Ал енді салыстырма түрде айтатын болсақ, қазіргі таңда ең үздік олимпиадалар бар. Физикадан, химиядан, биологиядан, да, биотехнологиядан, жер ғылымдары туралы ғылымдардан. Назарбаев зияткерлік мектептерінің соңғы 3 жылдағы дәрежесі, ол қазіргі таңдағы ең жетістіктері, өте жоғары жетістіктер. Яғни біз шын мәнінде қазақстандық жаңа методиканы жасадық, енгіздік, одан нәтиже шығардық. Үлкен мәселе әлемдегі ең үздік деп саналатын университеттер бар. Бұл Лига Плюща секілді университеттер. Қазір қазақтың балалары, шын айту керек қой, иық тіресіп, әлемдегі ең үздік балалармен отырып білім алатын жағдайда. Бұл бір. Ал мен өзім болашақтан қандай үміт күтем, осы балалардың арасынан Нобель сыйлығының иегерлері шықса. Біздің қазіргі таңда Ұлытау облысы деп қойып жатырмыз ғой. Сол өңірде Қаныш Сатпаев мүмкін ашпаған жаңалықтарды осы балалар ашса. Яғни біз білімде бір еркіндік әкелдік, білімге жаңа стандарттар алып келдік. Біз осы стандарттарды әрмен қарай тәрбиелей беруіміз керек, әрмен қарай осыны кеңейте беруіміз керек. Енді тәрбиеге қатысты қандай мәселе? Үлкен мәселе біз ата-аналарды өзіміз тәрбиелеуіміз қажет. Ата-аналар қазіргі таңда балалармен кей жағдайда сөйлесе алмайды. Біз заң қабылдай алмаймыз ғой. Біз заң қабылдай алмаймыз, бірақ бұл біз мектептің директорларын дайындай аламыз. Мектептің директоры бұны түсінуі керек. Мен кейде бір, енді елді көп аралаймыз. Сол кезде кейбір мектеп директорлары бір сол жердің қожайыны, бір тұлғасы, бір қол жетпейтін де адамдар көрінеді. Енді қазіргі жағдайды білмеймін. Меніңше, дәл сол жерлерде ұйымдастыра алатын менеджерлер көбірек болса қалай болады? Мен өзім мектептің директор болғандықтан, басында мен де ойлайтым, когда орталық аппаратта отырған кезде, мектеп директоры бұл заңнамалық, қаржылық нәрсе жағынан білікті, осы ұйымдастырушы менеджер деп. Бірақ мектепке барғаннан кейін, менің ойым мүлдем өзгерді. Не себепті? Мектептің директор бірінші ол білікті ұстаз болу керек. Ол оқу процесін жетік біліп, және оны ұйымдастырушысы болу керек. Үлкен мәселе ол тәрбие жұмысының методологы болу керек. Ол Жүсіпбек Аймауытовты, Мағжан Жұмабаевты жақсы оқып, сол методиканы тәрбиеге енгізе алатындай, және кез келген мұғалімге, тәлімгерге түсіндіре алатындай деңгейде болу керек. Біз қазір жаңа сіз айтып отырған шікірейген директорлер қайдан шықты?
шкриген директорлер сол тек қана мектептің шаруашылығын, қаржылық жағдайын білетін нәрседен шықты. Егер ол педагогиканы біліп тұрса, ол егер Мағжанның үйлесімді, жан, тұлғалық, интеллектуалды даму деген педагогикасын біліп тұрса, ол Жүсіпбек Аймауытовтың тәрбиеге жетекші, сарапта оқыту деген тәсілдерін біліп тұрса, онда шкриген мәдениет болмайды. Мектептің директоры ол рольдік тұлға. Сіз шікірейіп жүрсеңіз, значит, сіздің мұғалімдеріңізді сөйтіп жүреді. Значит, сіздің балаларыңызда сондай тәртіпсіз болады деген сөз. Содан басталуы қажет. Бірақ мектепте бір адамнан қорқу қажет. Қазір бір нәрсе қалыптасып келе жатыр да, бізде бәрі еркіндік келе жатыр, демократия. Yeah. Біз кейде кейбір құндылықтарды ауыстырып алып жатырмыз. Біз ойлаймыз, ешкімге ешкім айқайламау керек, жарайды айқайламау керек. Ешкім ешкімді тәртіпке шақырмау керек, жарайды тәртіпке шақырмау керек. Ешкім ешкімге жаны батырып сөз айтпау керек. Сонда біз қайда барамыз? Сонда тәртіпке кім шақырады? Сонда мынаның дұрыс, мынаның бұрыс еместігін кім айтады? Мектепте бір адамнан аяқ тарту керек. Ол менің ойымша мектеп директоры. Бәлкім кейде мектеп директоры қатал болу керек, бірақ бұның бәрін менің ойымша оқыту керек. Тіпті көрші Ресейдің өзінде мектептің директорына оқытады. Әлемдегі үздік университеттерде орта... Ресейден үлгі алуымыз керек па? Ресейді айтып тұрғанда енді оқытатындығын айтып тұрмын, бірақ әлемдегі дамыған мемлекеттер Жапония, Финляндияның өзінде мектепті басқару және көшбасшылық деген өзінің арнаулы курстары бар. Біз содан үлгі алуымыз қажет. Сол тіпті көрші елдердің өзі оқытатындығын мен білемін. Ал біз мектепке директорлікке не резерв жоқ. Біз қазір кімнен таңдаймыз? Біз көп жағдайда завуч болған, көп жағдайда сол мектепте істеп жүрген адамдардан көтереміз. Бәлкім ол да дұрыс шығар. Бірақ қазіргі өзгермелі әлемде мектептің директоры оқу процесінің жақсы ұйымдастырушысы болу керек. Ол қай сағатты қалай бөледі, үйдің тапсырмасының мазмұны қалай болады, қай пәнде қандай оқу мақсатын қояды, оның бәрін жетік білуі қажет. Біз оған жетпейінше білімнің сапасы туралы айтуымыз қиын. Қазір бәрі айтады, мектепте жаңағыдай оқулық сапасыз, бағдарлама нашар. Бірақ біздің мұғалімдеріміз қай деңгейде? Мұғалімділігімізді біліктілігін арттыру қай деңгейде? Оларды басқарып отырған азаматтардың біліктілігі қай деңгейде? Бізде бұл сұрақтарға әлі де нақты, релевантты жауаптар жоқ. Біз соған ізденуіміз қажет. Өткенде осы министр Аймағамбет Мырза хабар естідім, білмеймін енді. Жаңағы бізде осындай бір енді таныстар бар, жан жақтан хабар келіп жатады, мына мектепке тұру үшін білімге ақша беру керек. Қоғамда айтылып жатқан нәрсе, оны сіз де естіп жатқан шығарсыз, сізге де талай жаңағы шығып жатқан шығар, осындай жаңағы пара сұрап жатыр деген секілді. Сол соны жою мақсатында мысалы бір мектеп директоры жаңағы нақты мынадай мамандық бізде жетіспей жатыр деп береді, а бірақ оны таңдау жаңағы білмеймін осындай бір бағдарлама арқылы ол мектеп директоры таңдай алмайды деген. Бұл қаншалықты дұрыс, мектеп директоры таңдау керек па, сонда жаңағы мұғалімді әлде жаңа бағдарлама дұрыс па? Негізі коррупциялық сіздің айтып отырған мәселелеріңіз бар. Өткені оны мен әлеуметтік желіден де жалпы оқып жатырмын. Сондықтан бізде антикоррупциялық агенттік бар. Негізі осындай нәрсе болса, оны түбімен жою үшін кәдімгідей жолға қою керек. Коррупцияға мектепте мұғалім болып кіруге, директор болып кіруге коррупциялық мәселе болмау керек. Егер біз осыны жоя алмасақ, онда біз мемлекетіміздегі коррупцияны жоя аламыз деген мәселе ол бекершілік. Оның тетіктері бар ма? Тетіктері болған кезде енді адам не үшін береді? Адамның өзінде мектепте өзі жақсы оқса, университетте жақсы оқса, біліктілігі сол мамандыққа келіп тұрса, ол неге береді? Біріншіден сол мәселе. Бірақ министрдің ұсынып отырған ережесі, яғни мектептің директоры таңдамайды. Министрлік білім басқармалары конкурстық іріктеулер жариялайды. Сол іріктеуге келіп өтеді, сол жерде біліктілігін көрсетеді. Әрине, бұл коррупцияның алдын алудан, яғни жаңағы жол бермеудің бір тәсілі. Бірақ бұның қазіргі таңда мен қандай, маған директорлер қалай хабарласып жатыр? Бұны жылына 4 мәрте ғана белгіленген. Қазір енді икемді қылып өзгерту керек, өткен мен министрге де ұсыныс айтқанмын. 4 мәрте іріктеуге жол ашылады, 4-ақ мәрте. Ал сіз ойлаңыз, мектепте 4 мәрте ғана деген нәрсе жоқ. Бүгін мұғалім ауырып қалуы мүмкін. Ертең мұғалім, құдай сақтасын,
жұмысқа шыға алмай қалатындай жағдай болуы мүмкін. Тұрмысқа шығып басқа ауылға кетіп қалуы мүмкін. Басқа ауданға кетіп қалуы мүмкін. Немесе аяғы ауыр болып, жылдың ортасында ойламаған жерде ол жаңағы декретке шығып кетуі мүмкін. Сондықтан декретке демалысқа шыққан кезде оның орнын басатын кім? Ол жерде мұғалімді қайтадан табу керек. Ал резерв деген нәрсе, резервтегі мұғалім мен резервте жүретінде жұмысы жүрмейді ғой. Ол басқа мектепке кетіп қалады. Сосын жылдың ортасында басқа мектептен сіздің мектебіңізге мұғалім келетін болса, онда ол дұрыс емес мұғалім деген сөз. Жалпы мұғалімнің өзінің ұстауы бар. Сіз мектепке кірдіңіз бе? Сол мектептің оқушысын оқу жылының аяғына дейін алып шығуыңыз қажет. Бұл сіздің жауапкершілігіңіз. Ал егер сіз орта жолда ол тастап кетсеңіз, ол дұрыс емес. Қазіргі таңда мен нені көріп отырмын? Осы Нұр-Сұлтан қаласының өзінде жаңағыдай ана мектеп шақыра қалды, мына мектеп қиын екен, балалар қиын екен, мен жаңағыдай бара саламын, кете саламын деп сондай жан жақта жүр. Сондықтан бұл әрине жаңағы сіз айтқан жемқорлықты жою үшін негізгі тетік болып тұр бүгінгі таңда. Бұл дұрыс жемқорлықты біз білім саласында болмау қажет. Мектепке мұғалім ондай жемқорлықпен мүлдем келмеу керек. Және ондай тетіктер, прозрачный тетіктер болсын. Сол кезде ғана біз білімді мұғалімді әкеле аламыз. Сол кезде ғана мұғалім жақсы жұмыс жасайтын болады. Ал сол кезде ғана қоғамдағы коррупция жойылады. Өткені 7550 мектеп дегеніңіз көріп тұрсыз, 300 мың мұғалім. Ол үлкен категория. Біз ол жерде коррупцияға жол бермеуіміз қажет. Министрге көзқарасыңыз қалай жалпы? Жақсы. Қоғамда өте жақсы пікір қалыптасты, басым көпшілігі. Жалпы бір ең жаңа реформаға көп түскен, реформаға емес жалпы көп осы министрлердің ауысқан осы білім министрі бізде. Сондықтан бұл министрге де біраз уақыт беру керек сияқты. Дұрыс. Бір қысқа нұсқа енді білімге көбірек мән беріп жатырмыз, себебі нақты білімнен шыққан адамсыз. Былтыр ма, алдыңғы жыл ма, елордада бірінші сыныпқа барған балдардың саны 23100 деді. Мен есімде қалғаны. Соның 11800-і қазақ класына барған, 11300-і орыс сыныбына барған. Ал сол орыс сыныбына барған 11300 баланың 90% қазақ балдар. Осы тенденция қазір қалыптасып келе жатыр. Ойыңыз қандай? Бір жерде ата-аналарымен өткенде әлеуметтік желіде осы жөнінде бір үлкен айқай болды. Көпшілігі білім сапасы төмен деді. Және бір жағы сол латын әліпбиіне де байланысты деген әңгіме шығып жатыр. Сіздің ойыңыз? Білім сапасы төмен емес. Қазақ мектебі соңғы 3 жылда білім сапасы 2 есе жоғары. Біріншіден бұл ұлттық бірыңғай тесттегі біздің балалардың нәтижелері, қазақ мектебінің түлектерінің нәтижелері, орыс тілінде білім алған түлектердің нәтижелеріне қарағанда 2,5 есеге жоғары. Бұл бір, халықаралық олимпиада мен республикалық олимпиадалардың жүлдегерлерінің пайызға шағатын болсақ, онда қазақ мектептерінде білім алып жатқан жастардың республикалық халықаралық деңгейдегі олимпиадалардың жүлделі болып жатқандығын да көріп отырмыз. Сонымен қатар қазақ мектептерін аяқтаған түлектердің алтын белгі мен аттестатты мойындатуы да балдық несі өте жоғары. Енді жаңа сіз айтып отырған проблема бар. Мені де қазіргі таңда сұрап жатыр. Мысалы, өзіміздің ұлтымыздан, мысалы, кешегінің өзінде де біз бір кездесуге барған кезде айтты, мен қызымды сол орыс сыныбына қарай көтергім келеді. Мектепте орыс сынып жоқ, сіз не істейсіз деп. Заңнаманың аясында 2 километр радиуста аралас мектеп болса, онда ол мектепте қазақ сыныбын ашудың талап ету, шын айтқанда заңнамада осылай көрсетілген. Бірақ бұл проблеманы ушықтырмау керек. Біз қазіргі таңдағы геосаяси жағдайды ойлауымыз қажет. Біз алдағы 10 жылдық, біздің өткен 30 жылдығымыздан күрделі болатындығын сіз өзіңіз де ішіңіз сезіп отыр ғой. Сондықтан бұл мәселе бәрі тіреледі. Мен шешімді қалай көремін? Мектептердің бәрі Қазақстан мектептері болу керек. Ол жерде жаңа тілге бөлініп оқу деген қазіргі типтік қатып қалған оқу бағдарламасынан біз кетуіміз қажет. Яғни сіз қазақ мектебінде оқисыз, бірақ сіз физика, химия, биологияны орыс тіліндегі сабақ беретін мұғалімнен алғыңыз келеді. Сіз сол мұғалімнен алыңыз. Яғни ол мектепте орыс тілінен сабақ беретін мұғалімдер болу керек. Бірақ оны там байлап қоймау керек, мынау қазақ тілінде білім беретін бағдарлама, мынау орыс тілінде оқытатын білім беру бағдарламасы деп. Бір икемді
келуіміз қажет. Біз енді әрине кеңес одағы кезінде өзіңіз білесіз ғой, сол кезеңнен қалыптасып қалған, бұл шын айтқанда қатып қалған жүйе, типтік оқу жоспары бар, ол кәдімгі тілге бөлінеді деген. Біз енді жайлап осыдан кетуіміз қажет. Бізде тіл геосаяси қақтығыстың құралына айналмау керек. Біздің тіл ұлтымызды біріктіретін, жалпы ұлттық бірігудің факторына айналуы қажет. Маған көп адам айтады: «Ой, бізде қазір жаңағы қазақ тіліндегі сыныптар жаңа сіз айтқандай кем болып жатыр» деп. Мен сізге бірақ нәрсе айтамын. Жалпы сіз тек қана Астана бойынша қарап тұрсыз ғой. Биылғы білімге барған 400 мыңға жуық бала ғой. Соның 300 мыңға жуығы қазақ мектебіне барды ғой. Өйткені оны біз әліппемен буквардан шыққан басылымдар арқылы көріп отырмыз ғой. Әліппенің шығу басылымы буквардан 2 есе жоғары болды. Қазақ тілінде шығатын кітаптар, оқулықтар орыс тілімде сабақ беретін мектептердің оқулықтарына қарағанда 2,5 есеге көп. Бірақ енді оның сапасы деген мәселеге ол өзімізге тиетін нәрсе. Яғни біз қазіргі таңда қазақ тіліндегі оқулықтың өте сапалы болуына, қазақ тілінде сабақ беретін мұғалімнің өте сапалы білікті болуына жұмыс жасауымыз қажет. Бізде бұған алғышарт бар, бұған баспалдақ қалыптасты, министр бұны қолдап отыр. Біз енді оны үн-түнсіз жұмыс жасауымыз қажет. Бірақ менің ойымша, біз қазір икемді, я, бізде қазақстандық мектеп болу керек, ішіндегі бөлінген тілді, жаңа типті оқу жоспарына байланған нәрсені алып тастау керек, бірақ мектепте таңдау болсын. Бәлкім бала барлық пәннің, үш пәннің ғана сол тілде оқығысы келеді, қалғанын қазақ тілінде оқығысы келетін шығар. Өйткені жер біздікі, ел біздікі, ертең бала осы елде еңбек етеді. Бұл жердегі сұраныс қазіргі мемлекеттік тілге жоғары, оны халықтың бәрі көріп отыр. Бірақ ол өзінің баласының сапасыз білім алғанын қаламайды. Сондықтан біздегі қалыптас қалған стереотип бар, ол қазақ мектебінің білімі сапасыз деген. Біз сол стереотиптен кетуіміз қажет. Бірақ мен білім саласының маманы ретінде айтатыным, қазіргі соңғы 3 жылдағы тенденция қазақ тіліндегі мектептің білімі сапалы, қазақ тілінде бітірген түлек бәсекеге төзімді, қазақ тілінде оқып жатырған оқушы халықаралық республикалық олимпиаданың жүлдегері. Біз осыны ата-анаға жеткізе алмай отырмыз. Түсінікті. Зияткерлік мектептің елбасының атында болғанына қалай қарайсыз жалпы? Дұрыс қараймын. Яғни о баста ашылған кезде сол кісінің атауына сіз қарсы болған жоқсыз, е? Мен енді о баста ашылған кезде келген жоқпын. 2012 жылдан бастап жұмыс жасадық. Ол кезде ол қалыптасқан, заңы қабылданған, заңы сондай болған дүние болды. Сондықтан да енді елбасының жалпы қазақ мемлекеттілігі тарихындағы бәрбірде де орны бар екендігін біз мойындауымыз қажет. Жоққа шығара алмаймыз. Я қазіргі таңда әлеуметтік желіде әртүрлі ақпарат шығып жатыр. Керегар пікірлер. Керегар пікірлер шығып жатыр. Я кейде оқыған кезде шын мәнінде біздің де бізден де адамбыз. Бізде осы елдің азаматымыз. Кейде я ойланып қалатын дүниелер бар. Бірақ бізде тарихи сабақтастық болу керек. Қазіргі болып жатырған мәселе бұл біздің мемлекеттілігіміз тарихындағы трагедия. Бір шетінен. Және мемлекеттік басқару менеджмент саласынан мемлекет басшысы жақсы айтты ғой, сабақ алуымыз қажет деді. Біз сабақ алуымыз қажет, біз тарихын жазып жатырмыз. Бұл нәрсені қайталамайтындай дүниелер болу керек. Мектепте, зияткерлік мектепте аты бар, Назарбаев зияткерлік мектепте. Бәлкім аты ребрендинг бола ма, оны енді өздері қамқоршылық кеңес шешет, білім министрлігі, оған біздің құзыретіміз жоқ. Бірақ ол жерде жеке басқа табыну деген нәрсе болған жоқ. Ол жерде өте сапалы әлемдік бәсекеге қабілетті білім берілді. Соның нәтижесін қазір көріп жатыр. Сондықтан бұл жерде сіздің сұрағыңыз жеке басқа табынушылық орын алды ма десе, ондай нәрсе болған жоқ. Сіз үшін тәуелсіздік деген не? Тәуелсіздік. Соңғы сұрағымыз. Тәуелсіздік деген Қазақстан. Тәуелсіздік сіз мектепке бардыңыз. Иә. Тәуелсіздік ол менің туған тілім, туған отаным. Елім, ауылым, атанам, халқым, тума туысым, жалпы осы жүрегін кәдімгі нестеп кетеді екен. Қазақстан, осы отанымыз, бізде бір ғана отан. Қанша жерден мықты қазақ болып Америкада жүре аласың, бірақ сен тек қана Қазақстанға керексің.
Көп-көп рахмет, Жұлдыз ханым. Иә, біраз қиын сұрақтар болған жоқ қой? Жоқ. Рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Иә, бұл тек бастамасы. Әлде де айтылатын әңгімелер көп. Сондықтан да аз-аздап дәм-дәммен беріп отырайық. Жақсы, рахмет сізге. Жақсы.